Енді всегда мен андай уборныйға кірген кезде бір кішкене грязный әңгіме болуы мүмкін, андай кабиналарға кіремін негізі всегда. И андай болады ғой, мужской бұрында бүйтіп кіші дәрет сындыратын өзі, кіші дәрет деп айтқаным ше. Соған бүйтіп енді бос емес екен, соған придется енді, соған жұмысын жасауға. Сөйтіп сол жаққа кіріп, бүйтіп кіргенде тұрмын бүйтіп, енді бүйтіп мынандай кабина ғой енді, өйстіп тұрып тұрып жасайсың ғой енді. Жасасам, бір жігіт келеді қасыма, бүйтіп келеді да: «Е, брат, сен Гарик емессің ба?» – дейді. Енді уборында сөйлеуге болмайды. Тұрсам, бүйтеді: «Брат, суретке түсейік», – дейді. «Суретке түсейікші», – дейді. Сөйтіп мен «Мхм» дедім де. Енді сөйтіп қолымызды жуып шықтық. Шыққаннан кейін қолымыз су ғой енді. Тұрады да, типа: «Гарик па?» О, ақжол ғой. Е, қалай болады екен Гарик болған? Ақжол ғой. Сөйтіп қолымыз екеуміз су. «Брат, сені көремін деп ойламадым бар ғой», – дейді. Қолын үстіме сүртіп, короче, сөйтіп қайттым үйге. Фотоға түстің? Фотоға түстік бірақ.